Энергетикалық хартия конференциясына келесі жылы Грузия төрағалық етеді. Бұл туралы бүгін энергетика вице-министрі Ұзақбай Қарабалин айтты. Естеріңізде болса, өткен аптада Астанада энергетикалық хартия конференциясының 25-ші сессиясы өткен еді. Қазақстан бұл жиынға алғаш рет төрағалық етті. Басқосуда еліміздің энергия ресурстарын өндіретін жетекші 10 елдің қатарына ену мүмкіндігі айтылды. Өйткені еліміз соңғы 20 жылда мұнай қоры бойынша үздік 15 елдің қатарына енді. Бізде күніне 1,6 миллион баррель мұнай өндіріледі. Деседе, таяуда сенаторлар бензин бағасының күрт шарықтап, 350 теңгеге дейін қымбаттауы мүмкін екенін айтқан еді. Бүгін вице-министр бұл пікірмен келіспейтінін жеткізді. Мұндайда шетелдік ірі кен орындарынан әлемдік баға бойынша сатып алған ғана оның бағасы өсуі мүмкін. Ал біздің зауыттарға мұнайды негізінен Қазмұнайгаз компаниялары жеткізеді, деді ол. Сондай-ақ тариф құнының әр өңірде әртүрлі болуының себебін де түсіндіріп берді. Ақтау жақта екі еседен үлкен жағы бағасы аз болатын себебі ол жерде газ кен орындары болғандықтан, Алматыға 2000 шақырым жерден газ алып келген кезде оның бағасы әрине кішкене жоғарылау болады. Болашақта электр қуатының бағасы өсе ме өспей ме деп қазір болжам айту қиын. Әлде де бүгінгі жағдайларды бақылап қарап, үкіметтің алып отырған қолданайын деп отқан бір бөлек үлкен бүкіл экономика үшін қолданайын деп отқан шаралары бар.